армысыздар құрметті көрермен эфирде сарап бағдарламасы сіздермен бірге мақсат ержанұлы студия қонағы қонайып қаласындағы қорған істері басқармасының бастығы полковник қанат ауғанбекұлы қош келдіңіз аға саламатсыз қанат мырза енді осы көктемгі мерзімдегі әскери қызметке шақыру науқаны қайсайдан басталады әскерге шақыру науқаны көктемде бірінші наурыздан отызыншы маусымға дейін болады және күзгі бірінші қыркүйектен отыз бірінші желтоқсанға дейін болады көктемде төрт ай күзде төрт ай иә төрт ай болады енді жалпы неше жастан бастап әскерге алынады қазақстан республикасының 18 сегізден жиырма аралығындағы әскерге шақыруға кейінге қалдырылмаған және босатылмаған Ер азаматтар шақыртылады 18 жастан басталады ғой. 18 жастан 27 жасқа дейінгі. Енді осы 2024 жылдан бастап бір жаңа заң күшіне енет деп жатыр еді. Жоғарғы шек осы бұрын 18-ден 27 болса, 18-ден 30 жасқа дейін көтерілет деп еді. Осындай өзгерістер бола ма? Енді жобарда айтып кеткенде 18-ден 27 жас аралығында дедім ғой. Енді қазіргі уақытта ондай өзгерістер жоқ. Енді болып жатқан жағдайда бұқаралық ақпараттық қызметтер Ө, беттерінде жарияланатын болады ол қазір ондай өзгерістер жоқ қазіргі жастардың отан алдындағы борышын өтеуге деген құлшынысы қалай болып жатыр әрбір қазақстан республикасының азаматы әскери борышын өтеуге міндетті ол біздің ата заңымызда белгіленген ал енді біздің ер азаматтарымыздың құлшынысына, құлшынысына қарасақ қазіргі уақытта әскерге барамын деушілер көп әскери қызметке бармаймын дегендер болса егер онда біздің ә, қызметкерлерімізбен түсіндірме жұмыстары жүргізіледі оған бағана әскери қызметтің жұмыс несі ә, қалай өтеу керек ә, қалай болатынын түсіндіреді содан кейін медициналық тексеруден өткеннен кейін біз оларды әскери қызметке жібереміз Құхы. бұл түсіндіру жұмыстары қалай болады жалпы үйіне барып түсіндіре ма әлде әскери комиссариатқа шақырып солай жұмыс ме оны біз түсіндіру жұмыстары біздің қорғаныс істері басқармалары бөлімдерінің өкіл өкілдері, өкілдері мектептерде арнайы және жоғары оқу орындарында бағана ерлік сабақтарын өткізеді сонымен қатар бағанағы патриоттық сезім туралы түсін, түсіндіру жұмыстары жүргізледі сол сонымен қатар бізде ә, бағанағы әскери бөлімдерде ашық күндер болады есі, ашық күн есіктері болады сол кезде бағана оқушыларды аламыз да біз сол әскери бөлімдерге апарып әскери қызметшілердің өмірлерімен таныстырамыз ола олар қолар, қалай қызмет атқарып жатқанын түсіндіреміз техникаларды көрсетеміз қару жарақ көрсетеміз соның салдарынан көбісі бағанағы өздерінің ой пікірлерін өзгертіп бағанағы әскерге барам деген құлшынысы ұлғаяды қызығушылықтар артады екен қызығушылықтар артады иә біз сондай жұмыстарды тұрақты түрде жүргізіп отырамыз енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз жоғарғы оқу орындарында да осы түсіндірме жұмыстары жүргізіледі деп жоғарғы оқу орындарында әскери кафедралар бар осы әскери кафедраларда көбінесе оқып алып әскерге бармау азаматтық борышын міндетін өтемеуден жалтаратын да көп жастарды білеміз мысалға әскери кафедраны бітіргендер қазақстан республикасы әскери қызмет және әскери қызметшілер туралы заңының 32 екінші бабына сәйкес әскери кафедраны бітірген студенттер ә, алғашқы лейтенант әскери атағын алады содан кейін бұлар әскери міндеттілер болып есептеледі ә, және де осы айтылған бап бойынша ә, бұл азаматтар әскери қызметке шақыртылады екі жылға екі жылға офицер ретінде бұлар кәдімгі ә, ә, біз сияқты әскери қызметін атқарады офицер шенінде ә, бағанағы айлық ақысын алады ә, ол біздің бағанағы білім министрлігі қорғаныс министрлігі бірлесе отырып бекітілген жоспар ол ә, одан басқа олар сабақ оқығаннан кейін ә, бұларда әскери жиын болып тұрады әскери жиын болады сол жерде бағана оқыған нелерін сол жерде қолданады Әскер, неде әскери жиында қолданып көп нәрсені үйренеді именно мамандық маманды жағынан иә дұрыс айтасыз мына қорғаныс министрлігі мен білім министрлігінің бірлесіп бекіткен жобасы екен ғой енді міндетті түрде екі жыл жаңағы әскерге барып өзінің офицерлік қызметін атқару үлкен тәжірибе деп есептеймін енді осы ә, әскерге шақырғанда медициналық тексеруден өтеді отандық борышын өтеуге ықыласы зор жастар болады ғой бірақ денсаулығы жарамай тұруы мүмкін құлшыныс ерекше оларға не істеуге болады қалып кете ма бұл жерде енді айта кетсек бағана қазақстан республикасы президентінің жарлығы шыққаннан кейін бізде облыс ө, облыс бағана ө, республикалық маңызы бар қалаларда бағана медициналық комиссиялар құрылады әкімнің қаулысымен медициналық комиссияның құрамында бағана жергілікті емханалардан білікті дәрігерлер бекітіледі дәрігерлер бекітіледі және сол дәрігерлер ә, біздің әскерге шақырушыларымызға әск... медициналық тексеру жүргізеді ал енді медициналық тексеру қорытындысы бойынша егер әскерге шақырушы жарамсыз болса біз ондай азаматтарды әскери қызметіне жолды жібермейміз олар босатылады қанша қызығушылығы болса да қанша қызығушылығы болса да денсаулығы жарамаса ол барғаннан кейін басқаша болуы мүмкін ғой талып yeah, yeah, қалып деген сияқты иә ондайларды біз жібермейміз білікті мамандар өздері тексерістен өткізеді толықтай ал енді мына әскерге шақырудан қашып жүрген азаматтар болады ғой оларға бір заңдық шаралар қолданасыздар ма мысалы сіздер екі үш рет шақырту бересіздер үйіне де барып түсіндірме жұмыстар болады бірақ осыдан жалтарған жастарға қандай шара қолданылады енді бағана жоғарыда айтылған заң бойынша әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңның талаптарына сәйкес бізде ә, бағанағы әскерден ә, жалтарған азаматтар болса оларды іздестіру жұмыстары бізге жергілікті ішкі істер қызметкерлеріне міндетті тапсырылған сол себепті ә, сол жергілікті ішкі істер министрлігінің қызметкерлері іздестіріп ә, тапқан жағдайда ә, қорғаныс істері жөніндегі басқарма бөлімдеріне алып келеді алып келген уақыттан бастап ол біз оның бағанағы әскерге жарамды ма жарамды емес жеке есін көтергеннен кейін әскерге жарамдылығын қараймыз ә, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз ә, сол түсіндірме жұмыстары жүргіз... жүргізіліп жатқан кезде егерде ә, бағанағы бала әскерден кейінге қалдыру немесе босатылған жағдайда біз оларды үйіне қайтарамыз ал егер ә, бағанағы түсіндірме жүр... жұмыстарынан кейін ә, әскери қызметші бағанағы ешқандай әскерге шақыру кейінге қалдырылмай босатылмаған жағдайда біз оны медициналық тексеруге жолдап медициналық тексерудің қорытындысы бойынша егер жарамды болса біз оны әскери бөлімдерге жолдаймыз денсаулықтан да бөлек түрлі себептер бар ғой қандай азаматтар әскерден бас тарта алады мысалға бір қарт атанасы бар бір үйдің жалғыз ұлы деген сияқты ә, азаматтарға жеңілдік бола ма екен заңның отыз бесінші отыз алтыншы баптары бойынша бағанағы әскери қызметтен кейінге қалдыру немесе босату мүмкіндіктері бар мысал ә, мысалы айта кетер болсақ ә, басты ана болуы мүмкін оның бағанағы баласы үлкен ұлы деген 18 сегіз жастан асқан әскери шақырылушы болса бірақ одан басқа бағанағы ә, кәмелет жасқа толмаған бауыры болса онда ә, бағанағы әскерге шақырылушының онда ол әскерге шақырылушы ана інісінің немесе қарындасының 18 сегіз жасқа толғанға дейін ол босатылады қалай 18 сегіз жасқа толады інісі содан кейін ол әскери қызметк ә, мерзімді әскери қызметке шақыртылады сол сияқты бағана айтылған баптарда ә, көп сондай критерийлер бар 35 бес бап негізі әскерде жақсы сарбаз болу үшін ә, отандық борышын абыроймен атқарып шығу үшін алдын ала қандай дайындықтар болған дұрыс физикалық тұрғыдан ба психологиялық тұрғыдан да ба, барлық тұрғыдан дайын болу керек бүгінде мысалға бізде бүгінде бас қос қолбасшымыздың және қорғаныс министріміздің бастамасымен әскери міндет өтеуге бізде көп шаралар жатыр оның бір мысалға үш бізде оқу бар әскери техникалық мектептерде ол ақысыз негізде үш айлық оқу кезінде олар бағана жүргізуші атқыш мамандықтарын игереді тағы басқа мамандықтарды игереді сонда ерікті түрде барып алдын ала дайындықтан өтуге бола ма yeah, еркін ерікті түрде алдын ала дайындықты сондай өтуге болады ә, бұл жерде тағы бір айта, айта кететіні ә, бітіргеннен кейін бағанағы сол азаматтарымыз жүргізуші куәлігін алады аяқтағаннан кейін жүргізуші куәлігін алады бұл енді көрермендердің арасында қызығушылық туы мүмкін ғой осы әңгімеңізді естіп мекен жайы жаңағы қа, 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 қай қалада қай облыста қай ауданда орналасқанын айта кетсеңіз ол бізде әрбір ауданда қалада жергілікті әскери басқару органдарына бағанағы келсе болады ну қорғаныс істері жөніндегі басқарма бөлімдеріне сол мамандар бар иә сол жерде сұраса ә, бәрін түсіндіріп айтып береді жаңа ja, ақысыз деп айтып қалдыңыз ақылы түрде бір қырық күндік деді ма әскери дайындықтан өтуге болады деп естідім нағыз әскерге шақырылатын жас 18 сегіз жас дедіңіз ғой ә, бірақ жасын өткізіп алған бір әскери билет алып әртүрлі себептермен бармай азаматтар ә, оқығандар бағана болады әртүрлі сееп мысалға, ә, мысалға олар мысалға да оларды әскерге әскерден кейінге қалдыру бағанағы немесе босатылған болуы мүмкін олар әскерден именно мерзімді әскери қызметтен босатылғандар болуы мүмкін сонымен қатар бағанағы әскер, мерзімді әскери қызметке әртүрлі себептермен бара алмайған қалған азаматтар ға, үлкен мүмкіндік бар ол бізде бағанағы қазыст, ә, қорғаныс министрлігінің әскери техникалық мектептерінде 40 күндік ақылы негізде оқып шоуына болады ал енді қанат мырза әскерге барып алдынала бір дайынмын деп барады кейбір азаматтар барғанда ол жердегі аура бөлік енді мына психологиялық тұрғыдан күйзеліске түсіп кететін азаматтар болады оларға сол әскер қатарында ә... қызметін тоқтатуға мүмкіндіктер бола ма әлде бір өзінің қазақстан республикасының заңдары бойынша шаралар қолдана ма әскери шақырушының психологиялық жағдайлары әртүрлі болады олар көбінесе ата анасының қолында еркелеп өскен бағанағы ә... ә... әскери ортаға үйрене алмай жүргендер болады үйрене алмай жүргендер болады оған үйрету үшін бір белгілі бір уақыт қажет болады сол үшін бізде әскери бөлімдерде білімді психологтар жұмыс жұмысын атқарады түсіндірме жұмыстарын жүргізеді балаға бағанағы ер азаматымызға түсіндіреді соның саласынан олар қызметін ары қарай жалғастыра береді ал енді болмай бағанағы медициналық тексеру немесе психологиялық ауытқулар болған жағдайда ғана олар бағанағы әскери қызметтен босатылады иә иә басқа кезде олар әскери қызметін жалғастырып әскери борышын өтей береді енді қазіргі таңда сарбаздардың санын арттыру үшін ба көшіден ұстап жаңағы жеке куәлігін алып тексеріп иин нөмір арқылы сосын үйіне барып күштеп ә, алып кетіп жатады деп жатады тұрғындар осы тарапта қандай жауап айтар едіңіз енді іздестіру жұмыстары бізге жергілікті әскери ә, жергілікті ішкі қызметкерлеріне ә, тапсырылған сол себепті ә, әскери шақырушыларымызға б түсінікпен қарауды сұраймын мен ә, өйткені оның барлығы ол жұмыстардың атқарылып жатқаны ә, бағанағы әскери есепте тұрғаны тұрмағаны сол анықталады сондай жұмыстар анықталады ә, ішкі істер қызметкерлері ол баланы ә, бағана көшеден дедіңіз ғой сіз көшеден ұстаған жағдайда бағанағы қорған істер жөніндегі басқармаларына бөлімдеріне алып келеді ол тексеріледі бағана мен айттым ғой жоғарыда ә, ә, әскерге шақыру кейінге қалдырылған ба босатылған ба немесе медициналық тексеру жағынан бағанағы ауытқулар бар ма жоқ па соны тексерілгеннен кейін ғана ол ә, шақырылатын болса әскери қызметке ары қарай ә, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп дайындаймыз ал егер бағана бос, ә, кейінге қалдырылып немесе босатылған жағдайда біз оны үйіне қайтарамыз оған азаматтарымызға түсініспеушілікпен қарауды сұраймын үрейленудің қажеті жоқ дейсіз ғой үрейленудің қажеті жоқ ол егер заңды түрде бағана әскерге шақыруға кейін қалдыру немесе босатылған болса оны міндетті түрде біз қайтарамыз яғни жауапкершіліктен жалтарып шақыруымен келмеген азаматтарды арнайы көшеден ұстап үйіне барып алып келіп тексерістен өткізесіздер осының нәтижесін көрген азаматтар да бар екен үйіне келіп алып кетті дейді бір азамат бірақ қазіргі таңда отандық борышын атқарып абыроймен келген азаматтарды да біз естіп біліп отырмыз иә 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 дәл солай енді мына қазіргі таңда осы сарбаздардың санын арттыру саясат па әлде бір осылай отандық борышын өтеу үшін міндетті түрде шақыру бұл ө, қоғам алдындағы мемлекет отан алдындағы міндеті болып саналады азаматтардың отан алдында өтеу борышы міндеті болып саналады деп ойлаймын сарбаздардың саны жеткілікті ме өзі алматы облысы бойынша қазақстан бойынша қанша сарбаз шақырылды мәселен былтыр алматы облысынан бізде үш мыңнан астам әскерге шақырылушы шақыртылды әскери қызметке биыл сол тапсырманы орындаймыз деп ойлаймын орындаймыз деп ойлаймын спортпен қанша жастан бастап айналысып әскерге дайындалған дұрыс енді мектеп жасынан десек болады ғой мектеп жасынан бастап қазіргі мен ер азаматтарға айтатын. Бағана спортпен шұғылдану керек қандай түрлерімен нақты спорттың барлық түрлерімен шұғылданған дұрыс жүзу бокс күрес тағы басқа сияқты одан басқа тамаққа да көңіл бөлген дұрыс та қазіргі жастарымыз білесіз ғой бізде ә, неше түрлі фаст фудтарға барып бағанағы ә, артық салмақ жинап алады иә түрлі нәрселерді жеп артық салмақ жинайды мысалға иә ол артық салмақ деген ол әскери әскери өмірге ғана емес кейін болашақ өзінің өміріне де зиян ғой ол қазір артық салмақ болған кезде сол үшін дұрыс тамақ ішу керек үйінде ата анасымен ондайға көп көңіл бөлмей фаст Атанасының анасының қолында еркелеп өскен бала дедім ғой еркелеп өскен балаға ол әскери бөлімге келген кезде үйрену кішкене бір белгілі уақытты қажет етеді үйрену сол үшін олармен бағана психологтар және командирлер ә, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді одан басқа ә, қазіргі уақытта көктемгі шақырылған ер азаматтар ол өздері ғана болады олармен бірге баған күзгілер қосылмайды күзде шақырылған алдында, алдыңғы жылы мысалға күзде шақырылғандар биылғы көктемде шақырылатындармен олар қосылмайды олар бөлек өздері ғана болады ал егерде әскерге шақырту алған азаматтың мойнында кредиті болса оны кім төлейді ата анасы төлей жоқ ә, қазір мәселен әскери борышын өткеруге кеткен азаматтарға ә, кредиттері бір жылға тоқтатылады бір жылға тоқтатылады ол бағанаға қарастырылған бізде сонымен қоса мен айтып кетерім мысалға әртүрлі себептермен бағанағы жоғарғы әскери оқу орындарына жүгі, әскери оқу орындарына жоғарғы оқу орындарына ә, белгілі бір себептермен түсе алмай қалған убтн тапсыра әскери шақырушылар болады ғой оларға үлкен мүмкіндік бар қазіргі уақытта бізде әскери борышын өтеп келгеннен кейін әскерге барып келгеннен кейін оларға ұбт ның қорытындысыз жоғарғы оқу орындарына жоғарғы әскери оқу орындарына түсу ә, мүмкіншілігі бар оған бізге екі жыл уақыт берген Өз азаматымыз әскери борышын өтеп келгеннен кейін сол жылы немесе ол жылы бір белгілі себептермен ол оқуға барғысы келмей қалған жағдайда келесі жылы оған тағы бір мүмкіндік болады екі жыл деп жатқанымыз сол қанат ауғанбекұлы келіп алтын уақытыңызды қиып біраз ақпарат бергеніңіз үшін сізге алғыс айтамыз әңгімеңізге рахмет қуаныштымын мінекей құрметті көрермен осымен ойсарап бағдарламасын аяқтаймыз студияда қонақта болған қонаев қаласындағы қорған істері басқармасының бастығы полковник қанат ауғанбекұлы болды әскери адам елге құтты адам әскери адам нағыз мықты адам отанын қорғайтын намысты ұлдарымыз көп болсын келесі эфирде кездескенше